Облыста Катонгарагай ұлттық табиғи паркінде орман жолдары туристік соқпағы жаңғыртылды. Жаңа бағыттың ашылу салтанаты кең ауқымда аталып өтті. Қатысушылар 20 шақырымнан астам жерді атпен жүрді. Шарада аудан әкімі құттықтау сөз сөйледі. Туризмнің дамуының бір негізгі себебі ол Катонгарагай табиғи ұлттық парк. Ұлттық парк өзіне бір 14 маршруты бар. Әр маршрут өзінше ерекше сән, ерекше әдемі. Соның негізінде ең алғашқы маршрут, сол алғашқы маршруттың мына Біріккен ұлттар ұйымының басқарма қорының үлесімен бірлесіп тамаша жаңағы бір маршрутты биыл абаттандыру және жабдықтау жұмыстары жүргізілді. Соған жиналып ашылында тұрмыз. Енді біріншіден аудан жұртшылығы атынан, өз атынан рахметімді айтқым келеді. Енді барлығымызға бұл құтты болсын. Ауқымды шарада өнерпаздар әнен шашу шашып жиналған жұртшылыққа керемет көңіл күй сыйлады. Катонгарагай мемлекеттік ұлттық табиғи паркі 2001 жылы құрылған. Ол елдегі ең ірі және ерекше қорғалатын табиғи аумақ. Мұнда Көккөл сарқырамасы, Рахман қайнарлары жылу көздері, Берел қорғандары, Ұлы Жібек жолының солтүстік тармағы және басқа да көптеген көрікті жерлер жетерлік. За последние годы соңғы жылдары Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы Қазақстанның экология және табиғи ресурстар министрлігімен бірлесіп 11 ерекше қорғалатын табиғи аумақты жаңғыртуға атсалысты. Біздің жұмысымыздың ең маңызды бағыты экотуризмнің дамуына жағдай жасау. Бұл өз кезегінде өңірдің тұрақты экономикалық даму көрсеткішіне әсер етеді. Катонгарагай ұлттық паркінің жалпы аумағы 643477 гектар. Оның 42%-ға жуығы орманды алқап. Мұнда жануарлардың 68, құстардың 300, өсімдіктердің 1000-нан астам түрі кездеседі. Ал тау бөктерлерінде саны азайып бара жатқан жыртқыш ретінде Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген қар барысы мекендейді. Осы соңғы жылдарда біз 5 техника алдық, жаңағы 30-дан астам нелер фототұзақтар алдық. Соның арқасында біздің аумақта бізде енді Қазақстан символына қар барысы бар. Соны анықтау бойынша қазір бізде зоология институтымен бірлесіп жұмыстар істеп жатырмыз. Жаңағы фототұзақтардың арқасында біз соңғы жылдарда жақсы результаттар алып жатырмыз. Қар барысы бойынша бұрын мысалы үшін Аршат орманшылында Текелі тауында ғана кездесетін болса, қазір кезде мына көріп тұрған Сарымсақты тауының жотасында да бізде қар барысының бар екенін анықтап, осы фототұзақтарға түсті, біз ақпараттарды көрсетіп, ол да біздің бір үлкен жұмысымыз, үлкен мақтанышымыз және біздің әріптестердің үлкен еңбегі. Катонгарагай ауданының туристерге берері мол. Бұл тұрғыда демалушылар өздерінің алған әсерлерімен бөлісті. Шынымды айтсам, біз осы шығысқа бірінші келіп тұрмыз. Эмоциямды ауызбен, сөзбен жеткіз алмаймын. Бәрі өте керемет. Қонақ жайлықтарыңыз. Бүгін осындай үш шараға тап болдық. Бұл Алла Тағаланың бізге берген сыйы, қуанышы деп ойлаймын. Көп рахмет. Нацпарк қызметкерлеріне рахмет. Руын қызметкерлері, ұйымдастырушы қыздарға, жігіттерге, бәріне Алла разы болсын, істері оңға баса берсін. Алда тағы да 11 проект бар деп отыр, сол проектларыңыз тезірек ашылып кетсін. Қазақстан халқы шетелге шықпай, өзіміздің отандық туризмді дамыта берейік. Өте керемет болды. Өмірі атымға отырып көрмеген 30 жылдан асқан болар, даже одан да көп шығар, бала кезімізде ойнағанбыз ол атпен. Атпен шапқылап жаңа бала кезімізде жүретіміз ғой, ауылдық жерде өскенбіз. Өте керемет болды. Бүгін соның бәрі қайтадан келгенде балалық қорылғандай болдық. Қазақстан Республикасы Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасының сарапшы маманы Талғат Таукеновтың айтуынша, туристік рекреациялық жүктеме 14 бағыттың арасында біркелкі қалыптасуы шарт. Жаңа соқпақты тұрғындар арасында танымал ету қажет. Келесі қонақтар осы паркте келген осы маршрутқа барса, осы маршрутты білсе, осы маршрут жайлы бүкіл Қазақстанға және шетелдерге танымал ету мақсаты, бүгінгі жобаның мақсаты осы. Сонда жаңағы туристік рекреациялық жүктеме былайша айтқанда 14 бағыттың арасында жаңағы біркелкі болады.
бәрі бір жерге бара бермейді, жәнеге равномерно барады, бір келке баратын болады. Қазіргі уақытта ұлттық парк аумағында 10 туристік маршрут пен 4 соқпақ бар. Өткен жылы мұнда 8000-ға жоқ турист келген. Сала мамандары орман қауіпсіздігі де қатаң бақылауда екендігін айтады. Орманды қорғау бойынша енді біз өзіміз күнделікті инспекторлар өздерінің айналымдарын қадағалайды. Ешқандай аң ату, ағаш қию болмаған заңсыз. Енді басқа қысайларында енді іріктеп санитарлық кесу бойынша өзіміз босатамыз жергілікті халықтарға өспей қалған қураған ағаштарды. Мамандар экологиялық маршруттардың дамуы жануарлар мен өсімдіктер әлеміне зиян келтірмей, қауіпсіздік талаптары қамтамасыз етілуі қажет екендігін атап өтті. Өңірдегі туризмді дамытуға бағытталған шаралар алдағы уақытта да жалғасын таппақ.